Эквадор билігі зілзаладан зардап шеккен аудандарға жәрдем беру үшін 10 мың әскери мен 3,5 мың полиция қызметкерін жөнелтті. Олар қауіпсіз аймаққа көшірілген жандар паналайтын 5 лагерді керек шарақпен қамтамасыз етеді. Қызыл жартай ұйымының мәліметі бойынша зардап шеккендерге жәрдем беру үшін 1200 ерікті келген. Соңғы мәліметтерге қарағанда зілзаладан 77 адам қаза тапқан. Елді есеңгіреткен 7.8 балдық зілзалаға байланысты Эквадорда төтенше жағдай енгізілді. Алғаш рет Мусине елді мекенінің маңайында тіркелген дүмпу саны келегеле 50-ге жеткен. Табиғи апаттан мемлекеттің ең үлкен Гуаякил қаласы зардап шекті. Мұнда үйлердің қабырғасы сөгіліп алып көпір құлаған. Оның астында қалған бірнеше адамды алып шығуға жергілікті жұртшылық жалаң қолмен кірісіп кеткен. Мына қирандының бәрі зілзаланың салдары. Оқиға орнына өрт сөндіру қызметі жұмылдырылған. Алайда абдырап жүрген халық көп. Барлығын сабырға шақырып жатырмыз. Жер сілкінісінен Мана қаласының әуежайындағы мұнара жермен жексен болды. Сондай-ақ Петро Эквадор Эсмеральдес мұнай өңдеу зауытының жұмысы да тоқтады. Сейсмологтар жерасы дүмпуінен алып толқындардың пайда болу қаупі бар екенін айтып отыр. Қазірдің өзінде жағалаудағы су деңгейі әдеттегіден 1 метрге жоғарылаған. Тұрғындарды аман алып қалу үшін қауіпсіздік күші барынша жұмылдырылады. Кей аймақтарда қала тұтастай электр жарығынан ажыратылған. Апат орын алған өңірлерде өрт сөндірушілер, полиция, құтқару қызметі және әскерилер жұмыс істеп жатыр. Көп ұзамай Венесуэла мен Мексикадан халықаралық көмек келеді деп күтіп отырмыз. Эквадормен қатар көршілес Колумбия және Перуде цунами қаупі бар жөнінде дабыл қағылуда. Мамандардың айтуынша, табиғи апат соңғы 37 жылдағы ең жойқын жер сілкінісі болып отыр. Талғатбек Абдықожаев, Әсем Хасенқызы, 24 KZ.